Соңғы 10 күнде теңгенің ақш долларына қатысты бағамы 2,6% әлсіреді. Бұл дегеніміз банк, компания және халық тараптан шетел валютасына деген сұраныстың жоғарылағанын байқатады. Мұндай жағдай бағамның автоматты түрде әлсіреуіне алып келеді дейді сарапшылар. Ұлттық валютаның орта мерзімді перспективадағы бағамы айтарлықтай тұрақты ілгері факторлардың аясында, мысалы сауда әріптес елдердегі мұнай бағасы және валюта бағамдары жекелеген сарапшылардың мәлімдемелері шыққан девальвациялық күтулер терезесі әсер етеді екен. Ұлттық банктың пікірінше, егер мұнай бағасы бір баррель үшін 50 доллар болатын болса, ол Ресей рубльінің бағамы бір ақш доллары үшін 59-60 рубльден аспаса, теңгенің ақш долларына қатысты бағамы ағымдағы деңгейде сақталады екен. Тамызда Ұлттық банктің нетті өктемдіктерінің көлемі 70 миллион ақш долларын құрады. Қыркүйектің бірінші аптасында Ұлттық банк сондай-ақ шетел валютасын сату жөніндегі өктемдік жүргізді. Ай қорытындысы бойынша деректер қазанның басында жарияланады. 5-ші және 6-шы қыркүйекте ахуал тұрақтанды.